Созылмалы бүйрек жетіспеушілігіне шалдыққан 24 жастағы Ақбота гемодиализбен өмір сүріп келген. Бойжеткен үшін төсек тартып жатқан жылдар да ұзақ әрі ауыртпашылыққа толы ем-дом да енді артта қалды. Себебі науқасқа туған әкесі сау бүйрегін берген. Ағзасын алмастырған Ақботаның қазіргі жағдайы жақсы. Трансплантациядан кейін менде екінші өмір пайда болды деп айтсам болады. Өйткені гемодиализ кезінде жүргенде мен ойлайтын болды өмір бақи сол аппаратқа тәуелді болып жүремін. Оның ешқандай шешімі жоқ деп ойладым. Енді қазір екінші тынысым ашылғандай болды. Өмірге деген құштарлығым артты. Алда қойған мақсаттарым өте көп. Сол үшін мен ең алдымен дәрігерлерге алғысымды айтамын. Туған перзентіне бүйрегін берген әкесінің сөзінше отадан кейін оның мойнынан ауыр жүк түскендей болыпты. 53 жастағы ер азаматтың енді қызының болашағына қатысты алға қойған жоспары көп. Ең бастысы баламның саулығы дейді әкесі. Өзім ханым болғаннан кейін несіне уайымдаймын. Өзім ханым болғаннан кейін уже солай шештім, мен өзім берем деп шештім. Уайым болды, уайым болған жоқ емес, болды. Бірақ Аллаға шүкір, жақсы өтті, сәтті өтті. Ойланасымыз. Енді Құда қаласа, осы сәтті болып жақсы болғаннан кейін Құда қаласа күйеуге тиеді деп ойлаймын. Сол отау құрып, өз семьясымен аман есен жүре берсін. Айта кетейік, донорлық бүйрек трансплантациясы Түркістан облыстық клиникалық ауруханасында жасалды. Ағза алмастыру операциясы кезінде хирургтер әкесінің, яғни донордың бүйрегін лапароскопиялық әдіспен алып, содан кейін қызына салып берді. Отаның ерекшелігі мына ұлттық ғылыми хирургия орталығы мамандарымен бірлесіп жұмыс істегеніміз, себебі отаның күрделілігі ол тамыр құрылысының да күрделілігінде болды. Және де біз бүйрек берген науқастың жасы да үлкендеу болды. Енді ол күрделіліктердің барлығы осы екі мекеме, біздің облыстық клиникалық ауруханасы бар және ұлттық ғылыми хирургиялық орталығы, республикалық орталық болғандықтан осы екі мекеменің білікті мамандарының арқасында ондай күрделі отаны жасап шықтық. Ұлттық хирургия ғылыми орталығы мамандарымен бірігіп жасаған ота облыстық клиникалық аурухана дәрігерлер үшін тәжірибе жинақтауға зор мүмкіндік болды. Емдеу мекемесі енді бауырға трансплантация жасауды жоспарлап отыр. Лаура Нақызы, Мирас Ашенов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.